Өскемен тұрғындары 7 жасар баланың жазатайым бола жаздағанын хабарлады. Олар көп қабатты тұрғын үйлердің бірінде ата-анасының бақылауынсыз жүрген баланы байқаған. Ойын баласы үйдің кіреберісінің маңдайшасына шығып кеткен. Ойы 4-ші қабаттан секіріп түсу болса керек. Сөйтіп тұрғындардың қырағылығының арқасында тағы бір перзенті періштесі қақты. Құтқарушылар дер кезінде жетіп, биіктегі балаға көмектесті.